Баршаңызға сәлем, менің асханама қош келдіңіздер. Бүгін бізде мәзірде эскимо және де трайфл десертім бірге дайындайық. Біздің десерттерімізге 4 жұмыртқа, 70 грамм ұн, 100 грамм қант, 30 грамм какао, 10 грамм ваниль қанты, 10 грамм разрыхлитель және де 100 грамм қант қажет. Духовкамызды алдын ала қыздырып аламыз. Бізге 180 градусқа қою керек. Духовкамыз қызығанша біз браунимізді дайындауға кірісеміз. 4 жұмыртқамызды жарып саламыз. Бөлек ыдысымызда құрғақ азық-түліктердің барлығын араластырып аламыз. Айша маған көмектесіп жатыр. Ваниль қанты, разрыхлитель саламыз. Айша сала ғой. Ішіне сал. Ішіне сал. Үстінен 100 грамм қантымызды қосамыз. Біздің құрғақ азық-түліктеріміздің барлығы араласты. Енді жұмыртқамен қосамыз. Жұмыртқамен барлық құрғақ азық-түлігімізді араластырып аламыз да, кейіннен миксерлейміз. Пекарская бумагамызды жаямыз да, дайын болған массамызды құямыз. Духовкаға шамамен 20 минутқа саламыз. Біздің духовка қызып тұр. 180 градусқа дейін күтеміз. Кремімізді дайындаймыз. Ол үшін 300 мл қою клевей қажет. 200 грамм творожный сыр. 100 грамм қант пудрасы. Кремімізді миксерлейміз. Брауниміз дайын болды. Духовкамызды өшіріп. Енді бөлме температурасына дейін суығанын күтеміз. Брауниміз суыды. Қазір термомикстің көмегімен ұнтақтап аламыз барлығын. Егер сіздің үйіңізде термомикс болмаған жағдайда, қолыңызбен ұнтақтасаңыз болады, немесе погружной блендермен. Ұнтақтарымыз дайын болды. Осы ұнтақтарымызды екіге бөлеміз. Бір жартысы трайфл десертіне, бір жартысы эскимоға. Қазір біз эскимо десертін дайындаймыз. Ол үшін креміміздің жартысын қосамыз. Жақсылап отырып араластырамыз. Араласқан массамызды осындай формочкаларға саламыз. Кішкене толтырып аламыз. Бірінші қабатын салғаннан кейін ішіне кез келген начинкаңызды салып қатырсаңыз да болады. Манго, маракуйя, пюресін, немесе таңқурай, құлпынай, кез келген. Менде просто Аиша еш нәрсесіз жейді. Палочкаларымызды орналастырамыз. Тағы да саламыз. Осындай эскимоның бір жақсысы тоңазытқышқа қатырып қойсаңыздар болады. Ол тұра береді, бұзылмайды, және де қонақтарыңыз келген кезде алып шығып үстінен шоколад құйып, дайын десертті ұсынасыздар. Өте ыңғайлы, өмірді жеңілдетеді. Жасалуы да оңай. Біздің эскимоларымыз тоңазытқышта қатты. Енді формочкадан аламыз. Водяная баняда шоколадымызды ертеміз. 250 грамм молочный шоколад. Бұл шоколад бізде 2 десертке арналған. Жартысын эскимоға қолданамыз, жартысына сливке қосып, трайфлдың үстіне қолданамыз. Шоколадпен құямыз. Енді эскимоларымызды әсемдейміз.
Шариком. Біздің эскимолар дайын болды. Жасалу өте оңай. Қазір дәмін бірге көрейік. Дәмі өте керемет, өте дәмді шыққан. Ішіндегі бисквит крем араласқан, өте нежный, қатты тәтті де емес. Егер де қонақтарыңызға дайындап берсеңіз, оларды таңғалдырады деген үміттемін. Қазір трайфл десерттерін жасаймыз. Біздің ұнтақтарымызбен ыдысымызды толтырамыз. Десерттеріміздің үстіне крем саламыз. Бетін тегістейміз. Трайфлға шоколадымызды дайындаймыз. Еріген қалған шоколадқа біраз сливки қосамыз. Біздің шоколадымызды сұйылту керек. Біздің сливке қосылған шоколад дайын болды. Енді трайфлдарымыздың үстіне құямыз. Шоколадымыздың бетін біраз тегістеп аламыз. Біздің трайфл десерттеріміз дайын болды. Байқағанымыздай, бір ингредиенттерден 2 десерт дайындап шығардық. Дәмін көрейік. Трайфлдың бірінші қабатында брауни ұнтақтары, екінші қабатында крем-чиз, бетінде клейге қосылған молочный шоколад және декор. Дәмі дәл эскимодағыдай, өте керемет. Тек қана подачасы басқа. Үстелге қойсаңыздар, дастарханыңыздың сәнін келтіріп тұрады. Көріп тұрғандарыңыздай, қолжетімді, барлық жерде бар ингредиенттерден 2 түрлі десерт дайындап шығардық. Қонақтарыңызды қуантыңыздар.